Бүгін Орал қаласында Ақжайық фэшн фестиваль 3-ші маусымы шымылдығын түрді. Биыл халықаралық іс-шара ұлттық киім ұрпаққа мұра деген атаумен өтуде. Дәстүрлі көрсетілімге Қазақстан, Қырғызстан, Түркия және Ресей елдерінің дизайнерлері мен модельдері қатысуда. Ақжайық фэшн фестиваль танымал сәнгерлердің тың топтамалары таныстырылатын шара. Жас дизайнерлер мен модельерлер өз өнерлерін паш ететін алаң. Дәстүрлі фестиваль аясында сән әлемінің білгірлері, халықаралық сарапшылар, әр өңірден келген қауымдастық өкілдері алдымен дөңгелек үстелде бас қосты. Саладағы жаңашылдықтармен бөлісіп, қордаланған мәселелерді ортаға салды. Облысты қоғамдық даму басқармасының басшысы Гүлжанар Шукеева фестиваль қатысушыларына облыс әкімі Нариман Төреғалиевтің ыстық ықыласын жеткізді. Тараз, Ақтөбе, Атырау, Астана, Шымкент қалаларымен, сонымен бастап Түркия, Қырғызстан, Ресей Федерациясының, Татарстан Республикасынан келген құрметті қонақтары, қош келіп жатсыз, алыстан келіп жатсыз. Сонымен қатар Орал қаласының, Батыс Қазақстан облысының дизайнерлер мен модельерлер қауымдастығының өкілдері, қалалардан Қазақстанның келіп жатыр, үлкен жұмыс атқарып жатсыз. Біздің бастамамызбен өтіп жатырған халықаралық сән фестиваліне келіп, қолдау білдірген үшін Батыс Қазақстан облысы әкімі Нариман Төреғалиевтің атынан сізге сәлемдемемізді жеткізіп, тағы да қош келдіңіз деп айтамыз. Этностиль сән әлеміндегі ең батыл жарқын стильдердің бірі. Қазақстандық дизайнерлер ұлттық нақышты заманауи элементтермен шебер үйлестіріп, тамаша туындылар жасап, әлемді таңғалдырып жүр. Фестивальдің арнайы қонағы Еуропа мен Азия елдеріндегі этникалық сән апталықтарының негізін қалаушы түрік дизайнері Айдын Ачиктің айтуынша, қазақстандық дизайнерлердің әлеуеті орасан зор. Бұл менің Орал қаласына екінші рет келуім. Қазақстандық дизайнерлердің салт-дәстүрге адалдығы ерекше қуантады. Олар этностильді заман ағымына сай түрлендіріп, ескі мен жаңаның керемет үйлесім тауып, бұйымдарын эксклюзивті брендке айналдырып отыр. Түркияда бұл жағы кемшін түсіп жатады. Әлемдік танымал сән үйлері өз топтамаларында қазақ, қырғыз, өзбек халқына тән ою-өрнектерді, этноэлементтерді пайдаланып жатады. Менің ойымша бұл дұрыс емес. Мен бұған дейін көптеген сән апталықтарын ұйымдастырдым. Сонда байқағаным, Орталық Азия елдерінде, соның ішінде Қазақстанда сән индустриясы қарқынды дамып келеді. Бүгінгі фестивальден де тың идеялар мен тосын шешімдер күтемін. Жиында сөз алғандар қол жеткен жетістіктерді саралап қана қоймай, түйінді түйткілдерді де ортаға салды. Жергілікті дизайнерлер мемлекет басшысының креативті индустрияны дамыту туралы тапсырмасын орындау мақсатында ауқымды жұмыс атқаруда. Креативті индустрия саласын дамыту мақсатта мен өзім жетекші ретінде былтыр креативті академия жетекшілік мақсатта оқу жобасын презентация жасаған болатын. Сол бағытта студенттерді оқытамын, және ол студенттер өздерінің болашақта қандай осы киім өндірісі саласының маманы болу мақсатта, қандай дизайнерлерден тәжірибе алу керек екен, жол бағдарды алу мақсатта жетекшілік жұмыстарды атқарам. Сол мақсатта басқа да өңірлердің киім дизайнерлер қауымдастығы бар, оларға барып өздерінің өндірістерін қарап, кәсіпті қалай дамытып жатыр, сол мақсатта тәжірибе алмасу жұмыстарын атқарамыз. Шарада облыстық дизайнерлер және модельерлер қауымдастығы Тараздық асыл дизайн ғылыми өндірістік сән орталығымен және Түркияның танымал дизайнері Айдын Ачикпен өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Айта кетейік, екі күнге жалғасатын халықаралық фестиваль аясында сән көрсетілімі мен дизайнерлер байқауы өтеді. Динара Жұмабекқызы, Асланбек Саламатов, Саят Самиғолла, Ақжайық, ақпарат.